кетер сағым болып, жастығың өтер жалын болып, өмірің гүл бол, арманың бүрлі алаулайды. Тоқтамай ғұмыр сағатыңда, таусылар талай тағатыңда, орала берші жыл құсым менен көкте. Ерте көкте гүлдерді үзген сабағынан, ерте көкте ызғары қарып сыздады уақыт, сансырап мынау заманна. Орынбашы дауылға, жығылмашы жауынға, асқар сеніммен, мөлдір сезіммен ерте келген көкте. Кез келген анкетада әке шешен кім болған деген сұрақ бар. Ол барлық сұрақтың ішіндегі ең маңыздысы. Болашақ өміріңе ақпалы зор. Жауапты құлышына шынайы мақтаныш етіп жазам. Әкем де, шешем де кедей болу. Жай кедей емес, қу тақыр кедей. Ата тегінің кедей болуы ол совет өкіметі үшін менен сенімді, менен бағалы адам жоқ екенін білдіретін бас бұрғызбас дәлел секілді. Діля, священные травли этого призрака. Папа и царь. Меттерних и Гизо. Французские радикалы и немецкие полицейские. Мен атым Дәмен. Әлі. Ит құтырса, иесін қабар. Торғай құтырса, бүркітке шабар. Абайла бала, секірем деп мойнын дүзіп алып жүрмін. Қыран қыс қисық ұшып, дүзеуледі. Дынасылов, Дынасылов, қайда жүрсіз, кірмейсіз ба? Нелейші? Қымбаттым. Дүние жүзі пролетарларының көсемін атаңыз. Ленин? Сталин? Карл Маркс? Бастамасы жаман емес. Комсомол кодексінің негізгі ережелері. Комсомол бұл ол жас коммунист, сосын социализмге сенеді, Сталинді, Ленинді жақсы көреді. Сіз не айтасыз? Білмесе де анкета жақсы екен. Анкета жақсы екен. Пролетариям ничего терять. Российская социал-демократическая рабочая партия была создана в России в конце 19 века. Әртестер, шынын айту керек. Үміткерлердің білім деңгейі өте нашар. Көбі ауыл мектебін бітіріп келген балалар.
орыс тіліне жорқақ. Бір мүмкіндік беріп көрейік. Анкетамның арқасында ма, жоқ әлде көп білгенімнің арқасында ма, әйтеуір алғашқылардың бірі болып, Қазақ педагогикалық институтына оқуға түстім. Жатақхана да жоқ, үй де жоқ. Нанның өзін карточкамен береді. Ауылдан шешем тапқан теріп аттандырған еді. Сондағысы бір уыс арпа, араласып кеткен бидай мен кәрі қойдың сүрленген жамбасы. Сол дорбамды арқалап, тұратын жер іздеп көп сандалдым. 1921 жылғы селден кейін дене түзу, үй де табу қиын шаруа. Институтта аудитория жетіспейді. Түске дейін математика бөлімінің студенттері оқыса, түстен кейін тарих әдеби бөлімінің студенттері оқиды. Айналайын, Жаутықов, дискретті математика сабағы аяқталды. Аха, білем. Тақтаны босатшы. Қазір ай. Амасыз бе? Ал, құрметті студенттер, алдарында Санжар Асфендияров. Мархаба. Дәмен. Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгінгі лекциямызды бастауға рұқсат етіңіздер. Сегодняшнюю лекцию. Восстание 1783-1797 годов под предводительством сэра Мадатова было связано с началом регулировать внутреннюю жизнь подвластных казахских родов. События в конце 18 века были отголоском крестьянской войны Пугачева, в которой приняли участие башкиры и часть казахских родов. Сырым датулы бастаған ұлт азаттық қозғалыс патшалық Ресейдің отарлық саясатына қарсы болған көтеріліс. Көтерілістің негізге қозғаушы күші қарапайым, көшпелі халық пен патшалы Ресейдің қысымына шыдамаған би, старшын, батырлар болды. 1783 жылдың тамыз айында жайық казактары Сырым мен Нұралы ханның ауылдарын тонау жорықтарын бастады. Нұралы хан Сырымның ел алдындағы беделі жоғары екенін білгендіктен оны орыстың түрмесінен босатып алады. Тез, терезден ашыңыздар, таза ауа кірсін. Суалып біл, балам. Саябаққа барды, жас қайыңы шырынды қабылын алып кет. Жылдам! Жатақхана тұрастыр ма? Біріміз жатақханада, біріміз бұйырған жерде тұрамыз. Түсінікті. Аллапс. Синкопольное состояние. Адам дұрыстан бақтан бағандықтан, қанында оттек азайық болады. Соның салдарынан осылай жүйке шығарып, есінен танып құлайды. Шыны керек, бәріміз шошып кеттік. Аш бала тоқ баламен ойнамайды дегендей, бәріміздің аш жүргеніміз бір жағынан дұрыс болды. Жұбымыз жазылмады. Қара су ішсек те шыдап бақтық.
Бұл солдатты қойыңыз. Біздің офицерге бірінші ота жасаңыз. Маған поляктың солдаты не, немістің офицері не? Бәрі бірдей, бәрі адам. Кедергі жасамай, операция бөлмесінен шығыңыз. Бұл жерде бөтен адам болмауы тиіс. Дәрігер мырза, тұтқында жүргеніңізді ұмытпаңыз. Бұл жерде мен сіздің құдайыңызбын. Әміріңіз жүрсін десеңіз, мені қайтадан лазереттен Гаувахтаға айдасаңыз болады. Кел, аузыңдаш. Көзіңдаш. Қайыңның қабығында тәтті глюкоза бар. Ағзадағы токсин шығарады. Қайың сауған жұртшылы деген бекер сөз емес. Қайыңның шырынды суы аштықта қорек болған. Кел шайш. Ашқырсақ балаларының жағдайы алаңдатып отыр. Бүгін бір оқушы сабақ үстінде талып құлап қалды. Ой, байғыз балай. Оқу қалай болмақ. Тән азығы мен жан азығы тең болмаса, қалай жеміс бермек? Олеге? О, сәке. Қара шайларың мен қара нандарың ортақтаспай ақ қояйын. Ой, не келіңіз? Келіңіз, Олеге, келіңіз. Төрледіңіз. Төрледіңіз. Бүгінгі болған оқиғаны естідім. Балалардың аштан талып қалып жатқаны бірінші рет емес. Студенттер тамақтанатын асхана ұйымдастырмасақ болмайды, Халеке. Қандай жолдары бар? Ұлсаяқ табармыз ау. Ары қарай не істейміз? Комендантты шырылдатсам да бір бөлме алармын. Алас қананы
қажетті азық түлікпен қамтамасыз ету үшін Алматы қалалық тұтыну қоғамымен келісім көтіруіміз керек. Ой, бұл. Арпа бидай ас екен, алтын күміс тас екен. Осы мәселені дерек қол алмасаңыз болмайды, қалек. Жақсы. Бұлаздай ауылдан келген балаларға орыс тілі қиынға соғып жатқанын өзімді көріп жүрмін. Олардың да жағдайын түсінуге болады. Өзі тілдің атқаратын шақ функциясы барын жақсы білесіз. Коммуникативті ойыңды жеткізе білу, когнитивті ойды қабылдау және аккумулятивті мағлұматты қорыта білу. Бір қарағанда бәрі қарапайым. Бірақ айтқан ойыңды студент қабылдап, оны қорытпаса, бұл енді үлкен проблема. Иә, келісем. Бірнеше тілді меңгерсең, алатын мағлұматың да көбірек болады. Қытай, парсы, ағылшын тілінен аударатын бізде әлі интеллектуалды күш жоқ. Шақырған оқытушы профессорларымыздың дені Ресейден болғандықтан, орыс тілі сабағын көбейтуіміз керек. Сонымен қатар, оқу құралдарын қазақ тіліне аудару үшін қолға алуымыз қажет. Оқушының үлгерімі ұстазға да байланысты. Әрине. Иә, бізді аяғымыз салбырап аспаннан түскеніміз жоқ қой. Негізі біз қағылез халықпыз ғой. Сондықтан бұл шәкірттер өздеріңіз сияқты аз уақыттың ішінде бәрін қағып алады. Қабылдамаса тіпті жақсы. Әкеміз әскери дәрігер болғанын жөн көрдіңіз бе? Менің де мамандығым дәрігер ғой. Менің тілімді алсаң, әскери медициналық академияға құжаттарын тапсыр. Александр Яковлевич. Ваша светлость. Мәртебелім, бұл хат сізге жазылған екен. Түркістан генерал-губернаторы Гродиковтен. Менің қасымда ұзақ жыл бірге істеген Түркістан генерал-губернаторының тілмашы полковник Сейтжафар Асфендияров биылғы жылы Ташкент Риалды училищесін бітірген ұлы Санжар Асфендияровты әскери медициналық академияға орналастыруға көмектесуін өтініп маған жүгінді. Түркістан өлкесіне игілігі тиетін болашақ дәрігер маман шығатынын ескеріп, сондай-ақ өтініш берушінің өлкеде 29 жыл қызмет етіп, сіңірген еңбегін ескере отырып, сізден Санжар Асфендияров мырзаны басқалардан артықшылықпен академияға қабылдауыңызды шын жүректен сұраймын. Өзіңізге деген жоғары құрмет пен адалдықтың кепілдігі деп қабылдаңыз. Н.И. Градеков. Солай де, құжаттарыңды қабылдаймыз. Бірақ саған латын тілінен емтихан тапсыруға тура келеді. Уақытың тығыз, бірақ мүмкіндігің бар. Мен дайынмын. Фаланга. Фаланкс. Череп. Краниум. Таз. Пелвис. Гүлсім. Қалай болды? Сүрінбеген сияқтым. Шәресің, сен дақтадың мәктептеріңді. Саған
сенгем. Күрсім? Көріскеніме қуаныштым. Сәлем бердік, жас жігіт. Емтиханнан енді ғана шықтық. О, құттықтай. Халел Досмұхамбетов. Санжар Асфендияр. Ол кезде сіздердің шалқып жүргендеріңіз шамалы еді ғой. О, біздің кезеңмен қазіргі студенттерді салыстыру мүмкін емес. Иә, қиын болса да қызығы мол жылдар еді. Ой. Талабымыз таудай болатын. Шіркін-ай, шіркін-ай. Дін тазалығы мен тіл тазалығы жайында үндеу дайындадым. Егер зиялылар мен прогрессшілер мұстақимшілдерге материалдық немесе моральдық қолдау көрсетіп жатса, олар өздерінің шынайы бейнесін байқатады. Ал ондайларға таза зиялылар арасынан орын жоқ. Екінші, қазақ газетіне қаламмен жәрдем беретін мұсылманша оқыған құрбыларымыз бір нәрсе жазғанда парсы, ноғай қандастарымыздың сөздерін орысша оқығандарымыз орыс, яки басқа Еуропа жұртының тілдерін орынсыз көп кірістірмей, өзіміздің қазақтың қара тілімен жазып тұрса, қазақ газеті қалың жұртымыздың оқып тұруына оңды, түсінікті болар еді. Осын деуге бәріміз қолымызды қойсақ. Мұстафа, танысып қой. Бұл жігіт Ташкенттен келген Санжар Асфендияров. Санжар жақсы танимын ғой. Сейтжапар ағамыздың үйінде талай болып, дәм татқам. Иә, Мұстафа, аман есен қауышқаныма қуаныштым. Бұл белгілі адвокат Серәлі ағамыздың қыздары. Білесің бе, біз тарихи кезеңде өмір сүріп жатырмыз. Санжар, қоясың ба қолыңды? Әкел. Гарсон. Иә. Yeah. Бізге үш сусын, үш пирог. Апаңның көжесіне жетпейді ме? Не болса да ішке ел қонды. Қалағы бар оқы. Оқысаң аш қалмайсың деп шеді. Рас екен. Тамара жеңгей! Тамара жеңгей! Тамара жеңгей! Құдай үшін ашыңыз шесікті! Тамара жеңгей, ашыңыз шы! Кешіріңші! Кешіріңші, бізде сабақ жай бітеді! Өтінеп қоя көрмекші, Тамара жеңгей! Дәмен. Алия. Институтқа өзімше ерте келдім.
ұйықта қалып қой. Сендер түстен кейін оқып шедіңдер ғой? А, солай ма? Ағай, өтініш. Ағай, тоқтаңыз. Тұрып жатқан үйден ес қой жіберді. Тақыр кедейдің баласын. Үй жоқ, күй жоқ, білем көп келгенде өзіңді тетпеңіз. Жоқ дедім ғой мен. Білесің бе? Жатақхана дейтін аты болмаса, тышқан ішіне кірсе ұялып шығады. Енді тышқан құрлы болмай тұрмын ғой. Өтініш, тым болмаса бірі сағалап көрейінші. Жоқ, орын жоқ. Кетем онда. Қали, әкелсет тартынды. Қазақ бір болашақ ғалымнан айырылды деп есептей беріңіз. Тоқта. Ақмақ кезінде үлеуілі болғаны дұрыс болған екен. Иә, сабырға кел. Қоймадың ғой. Бір амал табармыз. Ана ұлдардың қасынан бір орын табылып қалар. Рахмет ағай. Керемет адамсыз. Жатақхана емес, казарма. Комендант орнатқан қатаң тәртіп бойынша ер балаларға шымылдықтан ары өтуге болмайды. Шымылдықтың ар жағынан қыздардың киініп шешінгені, жүрген тұрғаны көлеңке болып көрініп тұрады. Біз де оларға көлеңке болып көрінетін шығармыз. Солқындардың киімін қарай көр. Қалаша. Ух. Ту, мұса. Көзіміз ашық кетті ғой, жуышана шылғауыңды. Сия бар ма? Жоқ. Жігіттер, кел. Жүрек жолға алыңдар. Әлеге, ау, күн жарықта жұлдыз санап тұрсыз ба? Солай десе де болады. 27-ші жылы ай толық тұтылған болатын. Ал менің есебімше биыл жартылай тұтылады. Оны қайдан білдіңіз? Иә, математика ғылымдардың атасы. Оған дауа жоқ. Бірақ білесіз бе, математика мен тарих екеуі бір-бірін толықтырып тұратынын білесіз бе? Мысалы, айдың тұтылуына байланысты ғалымдар өте көп ойланған. Ай өз орбитасында айналу уақытын өзгерткен деген пікірде болған. Кейін тарихқа үміліп, қараңыз. Қай жылы, қай кезеңде тұтылды деген жылнаманы ақтарып, айдың өз орбитасынан ауытқымайтынына көздері жеткен. Міне? Оныңыз рас.
Санжар. Математика ұлт нәсіл таңдамайтынын өзіңіз білесіз. Формулаға келсек, оны тіпті аударып та қажет емес. Ал терминге келсек, студенттер қиналады. Сондықтан сол терминдерді қазақшаға аударып, оқулық іргетінде дайындап жүрмін. Өзімше. Әлеке, сізге айтайын деп жүргенімді осы еді. Қазақша оқу құралдары жетіспейтіні рас. Мына біздің қара көздердің ортасында болашағынан үміт күттіретін жастар жеткілікті. Рахмет сізге. Қайтып адам боламыз. Өй, осы мұсаның ішігі сыймады. Орынбек? Ау. Мұсаның ішігі мен қыздарды қорындай қошқын. Қазіріңіздер құбыжықтан қорқпайды. Өй, қызық болсын. Осыған бола толымыз шеше болмас. Әлім наған. Жарайды, көрейік. Шық мұсандық. Өй, бай. Нау кім? Құбыжық, құбыжық, құбыжық кіріп кеткен бе? Ол не масқара? Кімді кім мынау? Кім істеді мынаны? Ой, өңке шпана. Бұл Мұсанікі. Мұса! Мұса! Мынау сенікі ме? Иә, менікі. Бүгін тәртіп бұзып, жатақананы шулатсаң, мұна түріңмен ертең бүкіл ел шулатасың. Бұл қылығың комсомолға жат әрекет екенін білесің бе? Бұл дегенің барып тұрған диверсия. Оқудан қуылмақ түгілі сотталып кетесің. Ертең деканатқа кел. Бізде қыздардың өзі санаулы ғана. Бүйтіп үркіте берсек, ертең студент қыздарсыз қаламыз ғой. Мен емес ағай. Жазығым жоқ. Қалай мен емес? Ішік сенікі ғой. Сенікі қолыңмен істегенді, мойныңмен көтер. Міне. Бүгін мен еместі бізге қарсы шығып тұр. Ертең партия саясатына қарсы шығады бұл. Кешіріңіз. Рұқсат па? Сендерге не керек? Бұны істеген біз едік. Мұсаның еш қатысы жоқ. Иә, ағай. Ешқандай арам ойымыз болған жоқ жай. Қалжыңдап істеп едік. Қалжыңдап дейді? Естідіңіздер ме? Не айтып тұрған? Заңды ойыншық қайындалдырғысы келген екен. Міне, тап осындай сұмырайлар. Біреудің атын жамылып қоғамға зиян келтіретіндер. Ондайларды арамыздан алыстату керек. Комсомолдан қуып, институттан шығарып, керек болса, соттау керек. Иә.
тәртіп бұзып, комсомолға тән емес жатқылық жасаған. Не істейміз? Оқудан шығарамыз ба? Болды, Мұса. Жылама, балам. Болды. Жолдастар, менше бұл жерде бір бәлендей саяси астар іздеудің қажеті жоқ. Сынық қазылдау іздемейік. Дұрыс, тәртіп бәрімізге ортақ. Дұрыс. Бірақ тұра жүгіріп оқудан қуғанымыз енді жөн емес. Енді бұлардың ешқайсысы туа салып университетте оқыған жоқ. Сүрінбейтін тұяқ жоқ. Осылай қателіктерін мойындағанның өзі ерлік. Ақмақ жуастан ақылды тентек артық деген. Сондықтан балалықпен істегендеріне бір жолға кешіріммен қарап, ескерту жасайық. Өздеріне де өзгелерге де сабақ болсын. Бұдан кейін қайталанбайды деп ойлаймын балалар. Солай ма? Яғни. Біліп ем. Мұсаның кінәсі жоқ екен. Алау. Училищенің қалыптасқан өз заңы бар. Соған бәрі бағыны ол керек. Бұл жолы кешіріммен қараймыз. Екінші рет қайталанатын болса, оқудан шығып қалуда мүмкін. Солай ма? Өкінішке қарай солай. Оңашада сөйлесетін шығарсыздар. Кедергі келтірмейін. Түсінікпен қарағаныңызға рахмет. Намысыма тиді. Шыдай алмадым. Келесі жолы осы училищенің босағасын аттағанда, бойымды тік ұстап, кеудемді көтеріп кіретіндей болайын. Түсіндім, көке. Түсінсең осы. Әй, Мұса. Айтты бұй саған, ішіңмен тұманыңды аласың деп. Түнімен уайындап көз ілмедім. Енді тастамай кейіп жүрш. Ұйықтағанда да шешпе. Шеңбердің ұзындығын өлшеу үшін оның диагоналін пи санына көрмейді. Шеңбердің диагоналі 1 мм-ден бастап шексіз сан болмайды. Ал пи саны өзгермейді. Дәмен, бұл оқиға адамен пи саны болды. Икөні пи трансцендент сан. Ол алгебралық теңдеулерден түбірі болмайды. Түсіндің ба? Ах, сиса, қызыл сиса, сиса, сиса. Қалмайдау кімдір жаяу зорлық қылсай. Шорманның Мұстафасы атыңды алып, атандың сол себеппен жаяу мұсай. Болмайсың. Үй! Игай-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 гай. Игай-гай-гай-гай-гай-гай-гай. Шорманның Мұстафасы атыңды алып, атандың сол себеппен
жаяу мұсай. Атамның мұңырған мал бар еді. Кәмпеске кезінде бәрі өкімет көт. Бар қалған осы ішікпен тымақ. Ауылдан кетерде апам, әр уақыттың киесі қолдап үшін деп, әдей ырымдап беріп жерген. Мұса, арам ойымыз жоғыт. Атаңның аруаға кешірсін. Ребят, послушайте. Одна старушка в первый раз увидела верблюда. И говорит, бедная лошадь, до чего ж тебя советская власть довела? Мен бұл жерден ешқандай күлкілі нәрсе көріп тұрған жоқ. Байқа, үй артында кісі бар. Есть уши. Рома, сен бұның саяси астары бар екен білетін шығарсың, е? Да ты что? Қайдағы, жай көңілді көтеру үшін айтылған қалжың ғой. Құрмет, Роман жаңа не туралы айтты? Түйені алғаш рет көрген кемпір. Өркешін көріп, байғысат, жұмыс істеймін деп, әбден жауырып деген екен дейді. Саяси жарғандай. Болады ондай. Талаймындыққы жауыр болған атты. Мұса, Мұса. Сен бұл қазыңды білмегенің дұрыс. Неге? Үйкоң тұныш болады. Шалдың кеген шапан дүние көріп, осының кесірінен институттан да қола жазадыңыр ғой, әйі жетті. О, тоба. Берш. Бәрің осы шықтың құбыжық көргендей болдыңдар ғой. Диканың анау. Комендант айтпай қойын. Мәселе шықты емес. Енді неде? Мәселе сол шық. Ескіліктің нашаны екенде. Сендер феодализмді ұмытыңдар. Бай бағыландар келмеске кетті. Біз қазір барлығымыз бір дейміз. Біздің жатқан жеріміз, киген киініміз, ішкен тамағымыз барлығы бір дей. Жіктер. Мұса. Мен саған бір нәрсе айтайын. Сен лажы болса сол ішікті өртеп жүр. Қайырғали, бүйректен сирақ шығармасаңшы. Қайырғали, бұл қасқыр ішік. Солай ғой. Қасқыр ішік екенің дәлелдеудің қажеті жоқ. Яғни бұл аксиома. Ау, бұл ішікті бай кидіме, шал кидіме. Сен оны білесің бе? Кім кигенің дәлелдеу керек, яғни бұл теория ма? Сондықтан жігіттер, бұл әңгімені доғарай. Ыстық шай әкелдім. Рахмет. Ал, кітапханадағы жұмысың қалай болып жатыр? Оқырмандар саны күннен күнге көбейіп жатыр. Студенттер де келеді. Абай немесе Толстойдың кітаптарын сұрай ма десем, Ремарктың Батыс майданында өзгеріс жоқ кітабы бар ма деп сұрайды ғой. Ремарк? Орыс тілінде шықты деп еді. Қолымызға тисе өзіңді оқып шығуың керек. Кітап жетіспейді десең, өзім оқимын дейсің. Жастардың кітапқа деген қызығушылық артқанына қуанып отырмын. Жаңа кітаптарды Москва мен Ленинградтан жаздыртып алуымыз керек. Сосын Ташкентті де біраз кітаптар алған. Өзімнің шаруам мен сенің мазаңды әбден алдым. Шайың осы, өзің шебер аларсың. Айтпақшы, шай демекші.
студенттерімді үйге шақырмайсың ба? Қарындарын тойдырып жіберетін едік. Оған жағдайың бар ма? Уайымдама, бір амалын табарым. Не іздедің? Демалыста құр жатқанша кітапханаңызды бірақ тарып шығайын дедім. Отыра ғой құлым. Дұрыс. Қазір мен мына жақты қарап көрейін. Міне. Сен мына кітаптан баста. Александр Вельтман, Атила и Русь 4 и 5 века. Негізі қазақтың тарихы көне ғұннан басталды.